ауырып жатыр. Ой, жаным, сен тісің ауырып жатыр ма? Жүрме, сен онда больницаға апарам, докторға апарам, я? Жүр, кеттік. Екеуміз докторға барамыз, я? Қараңдар, достар, біз больницаға келдік. Больницаның іші осындай екен. Яқта Абеке апа ұйықтап жатыр ғой. Не істейміз, оятамыз ба? Оятшы, апай, мен тісім ауырып жатыр деп айтшы. Апай, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Сіз жұмыс орнында ұйықтап отқаныңыз не? Сізге мен арыз жазамын үстіңізден. Ұйықтап отқаныңыз үшін. Қараңызшы, менің баламның тісі ауырып келіп отыр, ал сіз мына жерде ұйықтап отырсыз. Тез менің баламның тісін емдеп беріңіз. Тіс ауырған адамды үйсіп жатқыза ма? Сіз бірінші көрмейсіз ба не? Үйсіп емдейсіз ба сонда сіз? Я, мен. Балам, сен тісің ауырып жатыр ма? Ой, жөнім, қазір доктор апай сенің тісіңді емдейді, я? Қандай дәрілер бар екен доктор апайдың? Балам, жата ғой, апай сен емдейді. Аузыңды ашасың. Айтысыңыз ауырып жатыр. Сол тісің ауырып жатыр ма, балам, сенің? Қазір жұлатын нәрсе тауып алайын. Жұлатын нәрсе тауып аласың ба бірінші? Сонда сіз алдын ала дайындап қоймайсыз ба не? Балам, температурасы көтеріліп жатқан жоқ па екен? Ой, мен. Наяқта, бұл бөпеде неңіз бар, балам? Бөпеде нең бар? Сен өзің жата берсей. Қайтсың ауырып жатыр екен? Үші құртапты. Үш тісі құртап кеткен ба баламның? Екі тісі. Екі тісі құртап кетіп па? Енді оны не істейсіз? Емдейсіз ба, жұласыз ба? Жұламыз. Балам, сен тісіңді жұламыз дейді. Жұлуға әрекет кемесе емдей саламыз. Жұлуға әрекетіңіз кемесе емдей саласыз ба онда? Сөйтіңізші, балам тісін емдеңізші. Балам тісі қорқады жұлғаннан, я? Апайың, доктор апайыңа бер. Доктор апайыңа. Сомен жұласыз ба енді? Сомен жұлады мекенсіз? Жұламайды екенбіз. Емдейін мекенсіз енді? Сізде мына жерде дәрілеріңіз көп екен ғой. Қазір мен өлшеу керек. Температурасын өлшейсіз ба? Қанша температурасы бар екен? Ыстығы көтеріліп жатқан жоқ па екен? Қанша екен? Түсінбейтін де сонда. Оля, 104-ке көтеріліп кетіп па не температурасы? Ана жақта сізге тағы да полиция кетіп кеп тұр. Или бұл сіздің көмекші балаңыз ба? Сіздің көмекшіңіз ба? Онда не полицияның киімін киіп алған? Көмекшіңізге айтсаңызшы киімін киіп алсын ертерақ. Мына дәріні азанда ерте 6-та тұрғызыңыз, 6:30-да тұрғызыңыз, сосын мынаны 6:30-да тұрғансан ыстық суға қоясыз, жартылай 2 қасық саласыз, сосын мынаны азанда әбетте 12 жұмаларда естейсіз, бересіз, сосын кешке 9-да бересіз. Жарайды, рахмет сізге. Дәрігер, сізге рахмет, осындай дәрі бергеніңізге маған. Скорый, мынала құлап қалды. Больница бар ана жерде. Скорый, ана жақта бала авария болып жатыр. Скорый, тез келіңіздер. Авария болып құлап қалды бала. Скорый, тез көмектесіңіздер. Болсаңыздар, тез көмектессеңіздерші. Құлап қалды, басы ауырып қалды ау деймін. Не болған екен? Бәрі нормальный ма? Бәрі нормальный, бірақ басы қатты соғылыпты. Басы қатты соғылып па? Больницаға апарайық.
Tez больницаға апарайық, жүріңіздер. Өзі қатты тиіпті машинаға. Машинаға басқа тиіп бар, ойла, достар. Скорый тез больницаға апарайық, көтершіңдер. Бізге кіруге болмайды. Бәріміз тезірек операция жасаймыз. Жақсы болады, ойламаңыз. Өзі қатты соқыр болды. Балаларымыздың жағдайы жақсы, бірақ қатты соғыпты. Рахмет сізге, дәрігер ханым. Сіз болмасаңыз, менің балам авария болып, білмеймін, қазір уайымдап тұрмын, ше, дәрігер ханым. Сізге көзі қатты соқыр болыпты. көз қатты соқыр болған ба? Дәрігер ханым, сізге мынау менің рахметім, қалтаңызға сап қойыңыз, мақұл? Сізге бергенін мен ешкімге айтпаймын, жарай ма? Сізге көп рахмет, мен сізді сондай қатты жақсы көремін, ой, дәрігер ханым. Әйелдерді таниды екен, бірақ көз көрмейді екен. Өлі сөйтіп жатыр ма? Емдеп жазыңызшы, мен сізге сенемін, жарай ма? Бәрі береді қазір. Саламатсыз ба, дәрігер? Мен мынандай бір түсініксіз дәрі, мынандай бірдеңе жеген едім. Өзім қараңызшы, мен магазинде істеймін. Ішім ауырып тұр, мынандай нәрсе жеп едім. Емдеңізші мені. Ішім ауырып тұр. Қазір отырайын ба? Ішім қатты ауырып жатыр, дәрігер, маған тез дәрі беріңізші. Дәрігер, сіз маған қандай дәрі бересіз? Қазір сол аспаргиннің школын береді. Осы дәрін бересіз ба маған? Осы менің ішімді қойдыра ма? 12 жұмаларда ішесіз. Достар, маған дәрігер осындай дәрі берді. Сіздер жаза кетіңіздерші комментарияға, сіздер де осындай дәрі ішесіздер ма үйлеріңізде? Аскорбиновая кислота дейді. Коммент ішем, сосын сіздерге результатымен бөлісетін болам, иә, достар, иә? Дәрігер ханым, сізге көп рахмет. Сіздің берген дәріңізден менің ішім қойды. Сізге менің рахметім. Сізге маңыз менің рахметім болсын. Дәрігер ханым, пока. Рахмет сізге көп. Уф, шашатмау. Қанша теңге? 12.500 теңге тауып. Жақсы болды өмірде. Өзімнің алған нәрсені істеймін. Бай болатын болғым. Достар, мен көп ақша тапсам, мен дәу үй алам. Лайк, комментарий жазып кетіңіздер. Сіздер ақша тапсаңыздар үй аласыздар ма? Мен дәу үй